Бейбіт Ыстыбаев Қазақстан барысы атанды. Палуан бүгін Астанада өткен Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жүлдесі үшін қазақ күресінен Қазақстан барысы 5-ші республикалық турнирінде бас жүлдені қанжығасына байланды. Апайтөс палуан шаршалаңда қарсыластарының барлығынан басым түсіп, алтын белбеуді еленді. Шараға мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қатысқан болатын. Жүлдегерді бүгін елбасы өзі құттықтады. Тараз Арланы лақабатымен танымал Бейбіт Ыстыбаев финалда Сыр Арланы Руслан Әбдіразақовпен белдескен болатын, алайда ұпай санымен Бейбіт Ыстыбаев басым түсті. Естеріңізде болса, Бейбіт Ыстыбаев 2012 жылы да Қазақстан барысы атанған болатын. Міне, араға 3 жыл салып сол жетістігін тағы да қайталады. Жеңімпазға 150 000 ақш доллары көлемінде жүлде берілді.